kanday materyal tartıp? 40 doktor balardan köp деп сатылды. Онда бүгін тапсырыс беру керек. Иә. Басқа тапсырмаңыз бар ма? Онда түстен кейін газет береді. Анау шетте 60 доктор балар. Е, аузы биле не істеп жатсың? Ақшасын төлеп қойдың ба? А? Иә, ақша. Мата байлап қойдым. Не үшін байлап қойдың оны? Белгі ғой. Е, ширк қой бұл, субханалла. Қандай ширк? Е, астафирла, шешіп таста мынаны. Аллаға ширк қосу болсаң, астафирла. А? Шешіп таста. Жарайды. Субханалла. Ассалаумағалейкум. Уалейкум. Али, сен ба? Иә, мен. Иә, досым, қалайсың? Альхамдулилла. Мен ғой дос бұл, кластасың. Таныдың ба? Танып тұрмын ғой. Эй, мен сені көрем деп ойламаппын. Қалайсың? Альхамдулилла. Не істеп жүрсің мұнда? Не істеген несі? Осы жерде жұмыс істеймін. Өзіңше? Е, болдың ба, е? Болдым, болдым. Аптаста. Мен. Қызыл мата байлап қойыпты. Қатты өзгеріпсің, бауырым. Альхамдулилла. Қазір тура жолдамыз. Кластастардан кімдерді көріп тұрсың? Е, астафирла, олармен араласпаймын. Бопты, жарайды, мен кеттім. Жарайды? Субханалла. Кім мынау? Кластасым ғой. Хатты өзгертті. Полиция аға лейтенанты Қайназаров Бақытжан. Не болып қалды та? Сіз жол жүру ережесін өрескел бұзып келе жатсыз. Субханалла. Қалай бұздым? Жылдамдықты 60-тан асырған жоқпын. Жылдамдықты айтып тұрған жоқпын. Енді? Мына көлігіңізге артқан затқа ешқандай ескерту белгісін байламағансыз. Аузы белгі. Міне, қараңыз. Ешқандай ескерту белгілерін байламағансыз. Байламаса не болып та? Әңгіменің қысқасы құжаттарыңыз беріңіз, протокол толтырамыз. Жоқ, конкретно айтшы. Мен не бұздым? Жол жүру ережесінің 593-ші бабының бірінші тармағын бұзып отырсыз. Егер де көлігіңізге артқан зат 1 метрден аса ұзын болып тұрса, міндетті түрде мына жерге ескерту белгісін байлап қоюыңыз керек. Түсінді ме? Мә. Жазсаң жаш. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Кешірім сұраймын сізден. Не үшін? Жаңа бұл материалдардың барлығын менен алған еді. Кластасым ғой. Содан? Әңгімелесіп тұрып, ескерту белгісін байлауды ұмытқан мен едім. Кейін есіме түсіп, артынан келе жатыр едім. Ол сіздің емес, ана жүргізушінің міндеті. Енді бір жолға кешіріп, ескерту жасай салыңызшы. Байқаусыз да артындағы көлікке тиіп кетсе не болады? Аға, бір жолға кешіре салыңызшы. Түсіндім. 949. Қабылдадым. Жарайды, бауырым. Жақсы, бір жолға кешірдім. Рахмет, аға. Не болды? Жазды ма? Жоқ. Өтініш жасап ем, бір жолға ескерту жасады. Енді байлап қоятын шығарсың, ескерту белгісін. Астафирла, ширк қой. Аллаға серік қосу болып табылады, білесің ба? Е, бауырым. Жай ғана шын белгі ғой бұл. Сен бұлай жүрегіңе жақын ала бермей. Көк пакет болсын, әйтеуір бір белгі байлап қойсаң. Көк пакет. Мәселе көк пакетте емес. Мәселе көркем мінезде. Бір нәрсе көрсең болды, астафуралла, бұл ширк деп адамдарды шошыта бермей. Жай ғана түсіндірсең түсінеді ғой кез келген адам. Е, бұлды. Жарайды. Мен кеттім. Бауырым, қай нөмірде жүрсің? Баяғы нөмір ғой сол. Ол нөмірің өшіріліп тұрады ғой. Жақында қайтадан қосып қойған. Жақсы онда, хабарласамыз.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gel otur. Şeyden al. Ahi. Cumhurstarın kalayı babacadır. Elhamdülillah. Cahsı. Maşallah. Ali ahi. Akin namaz bastadı mı? Yok. Mam kankşı. Bastağın yok. Olara kaşandan beri vağız ayıp yürüsün. Siz aytkan vaqıttan bastap. Ауыз билле. Олар нағыз жахилдер екен ғой. Әли ағи, бұл өмір сынақ. Бер Алладан. Оларға ескертсең болды. Қабылдамады ма? Ақыретте өздері жауап береді. Қиямет күні әке баладан, бала әкеден қашатын күн. Есікке қосты. Бала, сен не істеп жүрсің өзі? Есеппін мен. Мынау штрафтарың сұмдық қой сенің. Олар болатыны бар, болмайтыны бар жаза берген. Жазса енді сен заңды бұзбай жүрмейсің бе? Олардың заңдары мен үшін маңызды емес. Тембуле олар намаз оқымайды. Намаз оқи ма, оқмай ма, онда сенің не шаруаң бар? Сен өзің намаз оқисың. Намаз оқитын мұсылманның қандай болатынын көрсетпейтін бе одан да? Аузубилля. Не бірдеңе болса, аузубилля деп жаттап алған үш сөзіңді айтып қоймайсың. Сен өзің осы айтып тұрған сөздерінің мағынасын білесің бе? Әкесі, тамақ дайын болды. Балам, қолыңды жуй көгір. Тамақ ішеміз. Ішпеймін мен. Көп сөзді ғой. Кір үйге. Тамақ ішеміз. Мәне. Балам ала ғой. Ал, бисмилла рахман рахим. Аумин. Аумин. Астарың дәмді болсын. Рахмет. Дәмді бопты. Рахмет. Балам, тамағың шу. Етті қайдан алып жатсыңдар? Қайдан алған несі? Базардан аламыз. Базардың еті шариғатқа сай сойылған ба? Сойылмаған ба, білесіңдер ме өзі? Субханалла, харам бұл. Харамы нес? Ей, сен қой ондайыңды. Өскенше берген асымыз адал болып, жігіт болғандағы берген асымыз харам болды ма сонда саған? Сен өзің адал асты қайдан жеп жүрсің? Ішпеймін мен. Сен бала, соңғы күндері қатты өзгеріп жүрсің. Алло. Алло, Али, мен ғой дос бол. Бүгін жол қаламыз ба? Қолым бос емес, жол қамаймын. Бір ақылдасатын шаруалар бар еді. Ей, сен мені тыңда. Алло. Дос бол, қайдасың әзір? Жолықса жолға. Ей, бала, сен қайда бара жатсың, ей? Әкесі. Қойш болды. Өзі білсін. Өзі білсін. Өзі білсін деп, өзі білсінің аяғы не болды енді? Сен де араласпайтын жерге араласып.
Assalamu alaikum bavurum. Wa alaikum assalam. Kalaysın. Alhamdulillah. Körüşpe gel biraz bol. Bir yerde oturup çay içip ängmelessek kalay qaraysın? Osı yerde tura berekş. Ne bol? Köngül keyin joq qo. Jay. Aytqanday? Osı sen üylendin ba? Ya. Kuttu bolsun. Estim eptin. Bir yıl boldu ajırasıp kettim. Tinçtik pa ne bolup qaldı? Jahil men birge tura almadım. Namaz oqayım ma dep ar kuttım, beri kuttım. İman keltirmedi. Waqt öte talaq berip balamdan da bas tartıp jiberdim. Tüsinikti. Özün namaz oqıysın ba? Ya elhamdülillah. Qay waqttan basa oqıp jürsün? Büyürülgan waqttan bastap. Aha. Aytqanday, kelesi aptada klasstastarımen bas qosıp oturamız. Sen de gelsin. Bayağı bala kezdi eski alıp oturayık. Arlasayık qaytadan. Estağfirullah. Men jahildердің ortasında otura almayım. Olar. Bawırım. Bir emes, iki emes, qoyar emessin ғой sen. Әйеліңе талақ бересің. Балаңнан бас тартасың. Класстастардың бәрін жахил дейсің. Он күнәнің тоғызы тілден деген. Байқап сөйле. Бұт. Сен осылай сөйлейтінде, әлімді қайдан алып жүрсің? Өзіміздің шейхтардан? Өзіміздің ұстаздардан неге алмайсың әлімді? Дәл қасымызда жүр ғой. Олар бидғатшылар. Мұрындарына исламның исі де бармайды. Бидғат дейтіндей, дәлелің бар ма өзі? Біз де білеміз бидғаттың не екенін. Ата бабамызда исламнан алыс болмаған. Сол ата бабамыздың ұстанған дінін біз де ұстанып жүрміз ғой. Сенің ата бабаң адасқан болса да, сол жолды ұстанып жүрсіңдер ме? Сен қай ата бабаны айтып жатқаныңды білмеймін. Бірақ әр заманда да адасқандар да болған. Бірақ біздің ата-бабамыз тура жолда болған. Дәлелің бар ма? Әрине бар. Кез келген ата-бабамыздың кітабын ашып оқы. Хадис пен Құранға сүйеніп жазылған. Мысалы? Мысалы? Бір Аллаға сиініп, кел балалар оқылық деген Ыбырай атамыз адасқан ба? Алланың өзі де рас, сөзі де рас деген Абай атамыз адасқан ба? Білмеймін олардың ақидасын кім сұрапты. Әли, сен қалай есептеп жатқаныңды білмеймін. Бірақ мен мынаны түсінем. Адам, Аллаға қаншалықты жақын болған сайын, соншалықты сабырлы, көркем мінезді болады. Ал енді қаншалықты алыстаған сайын, тәкаппар болады. Бауырым, мен сені түсіне алмай тұрмын. Екі жігіт сөзге кеп қалса, соларды сабырға шақырып, достастыратын сен едің ғой? Саған қазір не болған? Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракату. Ахи, Абу Мухаммад жинап жатыр. Болды иншалла, барам. Қай жерде екенін өзің білесің. Ахи, түсіндім ғой. Кешікпе, жарай ма? Ассаламу алейкум. Кетуім керек. Бауырым, қатты айтсам ренжіме. Бірақ менің мына сөздерімді достық ретінде қабылда. Бауырлар, біз үшін маңызды күн жақын қалды. Бұл жалған өмір. Нағыз өмір ана жақта. Иншалла басымыз жәннетте қосылады. Бұл өмірге келгендегі мақсатымыз джихад. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Кім ол?
досым ғой, Намазхан. Шағырсай досыңды өзімізге. Сөйлесейік. Ханафит қой ол. Аузы білі. Жолама оларға. Қажет емес. Жүрегіңе күмән ұялатады. Біліп қойыңдар. Біздің ақидамыз тура жолда. Аллаху әкбар. Аллаху әкбар. Бауырым көтерсейші тұрып қаңды. Астағфирулла. Сен мен аңдып жүрсің ба не? Аңдыған несі? Жай өтіп бара жатып машинаң танып қалдым. Не болды сонша қайта-қайта звандап? Звандағанда үйіңдегілер ғой. Уайымдап менен сұрап жатыр. Звандаса көтермейді екесін. Бір хабарласып қоймайсың ба? Уақыт жоқ олармен хабарласады. Атанаңа хабарласуға уақыт таба алмайтындай. Немен айналып жүрсің қазір? Немен айналысқанда? Жұмыс жоқ қазір. Сен мектепті алтынға бітіріп, универді қызылға бітіріп, жұмысшы жүргенің қалай? Бір-екі жерге барғам. Алмады жұмысқа. Қалай алмайды? Олардың сылтаулары көп қой. Балағың қысқа, сақалың ұзын. Енді ұзын кей десе кие салмайсың ба? Иә, астағфирулла, уәжіп қой ол. Балағыңды қысқарту уәжіп болса, балаңды бағу парыз емес пе? Сен сонда уәжіпке жапсып, парызды тәрк етіп тұрсың ба? Сен білесің ба балаңды тірі жетім қалдырып жүргеніңді? Шыныңды айтшы, осы сенің түпкі мақсатың не? Алла жолында джихад жасау. Джихадты мен де жасап жүрмін ғой? Машалла. Сен қай елге барасың? Басқа елге бармай-ақ, өз еліңде жасай берсеңші. Астағфирулла, біздің елде кафирлерге қарсы соғыс ашып жатқан жоқ қой. Соғыс, соғыс деп, неге сен соғысқа қадалып қалдың? Сен алдымен джихад сөзінің мағынасын түсініп алсаңшы. Джихад деген ол соғысу деген емес. Джихад ол күресу деген мағынаны береді. Джихад ол ата-ананың разылығын алуына күресу. Джихад ол ағайын-туысыңның қарым-қатынасының жақсаруына күресу. Бауырым, джихадтың ең төресі ол өз нәпсіңмен күресу. Сен алдымен өз нәпсіңді жеңіп алсаңшы, неге басқа біреулерді уайымдап ашуланып жүрсің? Ақыретте әркім өзі үшін жауап береді ғой. Сендер бәрібір мен түсінбейсіңдер. Бауырым, менің байқауымша сен қазір өзіңнен басқаның бәрінікін дұрыс емес санайсың. Қай хадис, қай аяттан алдың сен өзіңді өзгеден жоғары қоюды? Бауырым, менің байқауымша сен жәннатты басқа жерден іздеп жүрген сияқтысың. Жәннат ол айдалада емес. Жәннат ол үйдегі ата-анаңның табанының астында. Егер шынымен де Алланы разы қылғың келсе, алдымен ата-анаңды разы ет. Сонда Алланың разылығын аласың. Әли, оларды оқтан, өзіңді оттан құтқар. Қиямет күні әке баладан, бала әкеден қашатын күн. Есікте болсын. Алло, ахи. Алло.
Пятый. Объект под контролем. Мен енді бәрін түсіндім. Қай жерде қателескенімді, кімдермен жүргенімді. Бірақ тым кеш болды. Қазір соның бәріне қатты өкінем. Сонда неге өкінесіз? Соқыр сенімге еріп, мына тар қапаста өмірімді өкінішпен өткізіп жатқаныма өкінем. Анама жақсылық жасап үлгермегеніме өкінем. Анаңыз қайда? Мен түрмеге түскенде анамның жүрегі шыдай алмай күйіктен бақилық болды. Әкем сал болып төсек тартып жатып қалды. Осының бәрі асыл дінімізді дұрыс түсінбегенімнің кесірінен. Егер сізге басқаша мүмкіндік берілсе, не істер едіңіз? Ол мүмкін емес. Өмір бір-ақ рет беріледі. Рахмет сұхбатыңызға.